Фетхи қаласына әбеткі уақытта жеттік. Судан сәл демалып, балалар бассейнге шомылып, кешкісін осылай тамақтануға қалаға қарай шықтық. Отельден сәл жүріп, тамақтанып келдік. Жолдан шаршап, ол күні апасқа ештеңе түсірмедім. Келесі күні платный пляжға барайын деп шештік. Со бич деген таудың арғы жағында машинамен бардық. Адам басына 15 мың теңгеден екен. Пляж өте керемет, таза, маған қатты ұнады, прям суы деген мөлдір ғой, енді керемет. Пляжда жақсылап демалып, обедімізді ішіп, содан қайтып қалаға қарай барды. Қалада біраз аралап, ярмарка болып жатыр екен, сол ярмарканы қарап, қызым өзіне украшениялар алды, сөйтіп сәл жүріп. Үйге продукт алайық деді. Біз Қазақстанда мағыным бар ғой, сол сияқты үлкен, бұларда мигрыс деген, мигрыс ба, дұрыс айтып жатырым ба, сол жерге барып, продукт алып, үйге қайттық, өзіміз үйде завтрак обедімізді істеп шейік деп. Бірінші күн шаршаған соң екінші күні қыдырды қалаға шығып, сонымен осы екінші күніміз бітті. Қалған частарын күтіңіздер, рахмет.